Үшінші мегаполисте әлемге әйгілі Хилтон қонақ үйінің қазығы қағылды. Шымкент сити шағын ауданынан бой көтеретін 5 жұлдызды нысанда 167 бөлме, балрум, мейрамханалар мен фитнес орталық және бірнеше конференция залы болады деп жоспарланған. Қонақ үйдің алғашқы капсуласын қалау рәсіміне қатысқан қала әкімі Ғабит Сыздықбеков мұндай нысандар туристік әлеуетті дамытуда ғана емес, мегаполистің инвестициялық тартымдылығын арттыруда да маңызды екенін тілге тиек етті. 5 жұлдызды қонақ үй құрылысы 2026 жылы аяқталып, 200-ге жуық жаңа жұмыс орны ашылады деп күтілуде. Бұдан соң шаһар басшысы ұлттық стильде салынған Қазақ хотел қонақ үйіне барды. Мұнда 30 адам жұмыспен қамтылған, 64 заманауи және жайлы бөлме бар. Сонымен қатар мейрамхана, спа-салон, конференциал және автотұрақ қарастырылған. Жаңа заманауи қонақ үйлердің қаламызда пайда болуы бұл шаһарымызды тартымды етіп қана қоймай, туризмнің дамуына айрықша серпін берері сөзсіз.